Биылғы Ролан Гаррос турнирінде су жаңа чемпион анықталды. Үлкен шлем санатындағы теннис сайысының финалында швейцариялық Стэн Вавринка және сербиялық Новак Джокович кездесті. Әлемнің бірінші ракеткасы мен 8-ші нөмірлі теннисші арасындағы бәсекеде Вавринка басымдық танытты. Алғашқы сет 6-4 есебімен Джоковичтің пайдасына аяқталған, алайда екінші партиядан бастап швейцариялық теннисшінің ойыны жүрді. 3 сағат 15 минутқа созылған кездесуде Стэн Вавринка 4-6, 6-4, 6-3-6-4 есебімен жеңіске жетті. Бұл 30 жасар швейцариялық теннисшінің үлкен шлем санатындағы екінші жүлдесі. Былтыр ол Австралия ашық біріншілігінде топ жарған болатын. Естеріңізге сала кетейік, биылғы Ролан Гарростың жұптық сынында қазақстандық Ярослава Шведова австралиялық Деллакуамен бірге финалға дейін жетті.